Bizdin maksat tikeli efirde studiyaga kelgen konaqtarmen tanış bolunuzdar. Ermurat Bapi, Kazakstan Respublikasının parlament meclisinin deputatı, keş şarık. Marat Bashimov, parlamentimizin meclisinin deputatı, keş şarık. Zeyn Alpbek, aktivterdi qaytaru jöndegi komissiyanın resmi ökülü. Selamatsız ba. Asqat Asılbeков, sayasattanuşı. Әлкен Темірболатов, экономика ғылымдарының докторы, профессор. Кеш жарық, қадірлі қонақтар. Және Skype арқылы бізге сәл кешірек Әнуар Нұртазин, экономист маман қосылады әңгімемізге. Хабарымызды бастамас бұрын біз бүгінгі тақырыпқа байланысты графика әзірлеген едік. Сол цифрларға ақпаратта қарап отырып әңгімемізді бастаймыз. Шетелдік юрисдикциялардан 575 миллион доллар, яғни шетелдік құзырлы мекемелердің көмегімен қайтарылған ақша мынандай. Шетел мүлкіне тыйым салынды 100 миллион доллар. Бұл активтер Лихтенштейн, Аустрия, Біріккен Араб әмірліктерінен келіп жатыр. Мінекей. Оған қосымша тағы мынандай ақпарат берейік. Қазақстаннан заңсыз шығарылған активтердің саны да сомасы да сан түрлі. Мәселен, Global Financial Integrity зерттеу тобы 2004-2013 жылдар аралығында ғана шетел асқан заңсыз капитал көлемі 167,4 миллиард доллар деп келтірсе, Tax Justice Network халықаралық ұйымы 25 жылда алысқа кеткен ақша көлемі 140-160 миллиард доллар дейді. Кейбір экономистер тіпті 400 миллиард доллар деп айтып жүр. Енді мына цифрлармен танысқаннан кейін, қадірлі қонақтар, қымбатты эксперттер, 760 миллиард дегеніміз хабардың басында. Бұл теңізге тамған тамшыдай болып көрінбей ме? Жалпыңызға ортақ алғашқы сұрақ. Әлбетте, бұл енді күлкіні келтіретін сома негізінде. Егер де жаңағы өзіңіз айтып кеткен сарапшылардың ең үлкен санын айтқан 160 миллиард қой. Иә. 160 миллиардпен салыстырғанда жаңағы біздің 760 миллиард теңге деген бұл әрине жаңағы көзге тамызатын дәрі сияқты дүние ғой. Иә. Сондықтан қазіргі мынау капиталдың кері қайту екпіні қарқыны дейміз бе, темп бұл көңіл көншітпейді. Егер осылай біз осы екпінмен жүретін болсақ, біз бұл ақшаны жаңағы 160 миллиардты 60 жыл қайтарамыз. Иә, дәл осындай пікір 60 жыл емес, 100 жыл бар деп тағы бір сарапшы айтқан болатын. Енді бұл сұрақты осы жұмысты жеделдету жөнінде мен әрине бұл сұрақты Зейін Амангелдіұлы өзіңізге жолдаймын. Әрине, 760-ға қуанып отырмыз, миллиардқа қуанып отырмыз. Бұл бастамасы деп қана қуанайық. Жалпы жұмыстың қарқыны қандай, механизмдері қандай қайтару? Әрине, дұрыс айтып отырсыз. Бұл қаражатты шынды айтқан кезде аз деп те айтуға болмайды, көп деп те айтуға болмайды. Себебі енді бұл мынау құқықтық саладағы процесс қой, оның өзінің қиындықтары бар. Бұл жаңағы өндіріс немесе кәсіпорын емес, жаңағы жоспарлап қойып жылына пәлен жаңағы дана өнім өндіреміз деген сияқты. Бұл процесс, қылмыстық процесс, оның өзіне тән қиындықтары бар. Бірақ дегенмен әрине бәріміздің арманымыз ол тезірек қайтару. Енді мына комиссия мүшелері осыны басты мұрат етіп қойып отыр. Сондықтан барынша жаңағы тезірек қайтарудың амалдары қарастырылып жатыр. Енді қазір соңғы өзгеріс туралы айтатын болсақ, осы активтерді қайтару туралы заң жобасы қазір әзірленді, парламент қарауына түсуі тиіс. Егер ол заң талқыланып қабылданып жатса, күшіне еніп жатса, менің ойымша бұл процесс, активтерді қайтару процесі жеделдейді және сомада көбірек болу керек. Түйткілдері жайлы сәл кешірек сөйлесеміз. Әңгімені одан әрі жалғастыратын болсақ, ұлы дала жемқорлары мен ұрылары ақша жиі аударатын офшор аймақтарының тізіміне де бір қарап шығайық. Кайман, Сейшел, Бермуд аралдары, Лихтенштейн, Аустрия, Біріккен Араб әмірліктері. Заңсыз ақшаны жуып шаю үшін бұл таптырмас орынға айналған мекендер деп көріп отырмыз, иә? Ал енді жалпы жағрафиясы жайлы, осы жуып шаю жұмыстары жайлы тағы да толығырақ мәлімет беріп отырсаңыздар, кімде қандай ақпарат бар? Тағы біріншіден айтып кетейікші. Ана жылы қаңтар оқиғасынан кейін осы хабар, осы студияларда бір жыл осыны талқылағанбыз. 160 миллиард ұрланған. Ол тіпті транзакциямен біреу қарап отырған нәрсе ғой, біліп отыр. А бірақ көптер самолетпен миллиондарды шығарып отырғанда болды ғой. Ол жағынан ана сарапшылардікі ол 160 емес, одан да көп. 300 миллиард шығар. Жарайды, ол бізге қазір заң түрде ол қайтарып алу керек деген мақсат тұр. Иә, жаңа айтып кеттіңіз ғой. Бас прокуратурада бәрі де сол заңмен айналысып жатыр. Бізге қазір керек
Экинчиден мына бизге парламентка Мурат агабыз келген жакшы болду. Мына караңыз, канча парламенттин неси отурусу өттү. Сол күндө айтып отуратын болсоңуз, кайда кашан биз кайтарабыз, кайзан кайда, кайда заң деп итерип отурду. Мемлекет итерип отурду кашан келет деп. Энди биз да ойлоп отурбуз, энди просто 2 жума, 1-2 жума ичинде келетин чыгар деп, я. Ушунчу энди сөз бергенден кийин айта салайын, я. Ол өтө маңызды коомдо халыктан күтүп отур. Ол мына заңда сондай нерселер болуу керек. Өткөнү ол заңсыз чыгарган дегенimiz заңды бузган деген кой. Дұрыс кой, я? Назарбаевтын касында жүргөн, Назарбаевпен бирикпен болгон, онун отбасы гана эмес, аффилированный дейміз кой, ымыралас. Сол кисилер бардерде бирикке жакын болгондор бар болот кой. Алар 160 миллиардты Айдынна бирөөдө 1 миллиард, бирөөдө 500 миллион болсун, бар-бар удар. Аны биздин мына бир жагынан мунай болсун, бир жагынан болсун, я, ул бар халыктын байлыгы болгондон кийин калай ул бир 15 жылдын ичинде бар калталарында болуп кеткен бир мемлекетте ондой жок, он президент Мырзанын өзү айтып кеткен кантарда, я. Это в книге Forbes такого нету, что бир осындай кыска убакытта бар байлык кеткен деген. А биз заңгерлер айтабыз, ондой байлыктын барды даму мемлекеттерде адам құқықтарын қорғаған мемлекеттер сұрақ туып тұрады. Сол үшін 4-ші сұрақ туып тұрды. Қазір мына заңда бәрі реттеледі. Көресіз. Өйткені ақшаны бәрін шығару үшін транзакция өткізу керек. Иә. Одар транзакция шетелге жіберу керек. Оны кім біледі? Ұлттық банк біледі, қаржы нелер біледі, банктар біледі, иә. Бізде агенттік финмониторинг агенттігі бар. Содар сұрап, осында шақырту керек. Сендер немене істеп жатсыңдар? Сендер қалай? Өйткені құқық органының жұмыстары ғой. Өздерінде нелер бар? Ол үлкен жұмыс. Шын айтсам, мынандай ақшаны қайтарған деген ол үлкен жұмыс. Шетелден әкелген қазымдарда. Біздің қамқорлықпен күресетін агенттігі бар, иә, ол сондай. Содан кейін тағы да бір үлкен мақсат. Мына кейде біз айтады ғой, тәжірибе бар. Мемлекеттік емес ұйымдар бар. Олардың тәжірибесі бар. Шетелдегі мемлекет емес. Оның бәрі тәжірибесін қосып, осындай қазір мақсат орындаған деген менің ойымша жеке басым. Да, саяси, за этим за политическая воля, за ресурс. Олда бар. Президент өз айтты мен, я, партияларды қарасаң, мандат партия бәрін де қайтару керек деген. Енді бірақ оны тездету керек, я, тездету керек. И уақыт созбай іске асыру керек деген мен ойлаймын жеке басым, я. Сосын кейін не тағы да идеология жағынан керек көмек. Өйткені қазір қайда керек қарасаңыздар, теледидерден қарап отырады. Шетелден әкелген ақшаны қайтару қиын деп. Мен айтамын, мен халықара құқықтан мамандығым, я. Есен қылмыссыз қозғашы осы жерде, я. Саған қылмыссыз қозғаннан кейін қызыл карточка дейді, красный карточка, Интерпол, я. Дүние жүзінде іздеп отырасың, ешқайда тығыла алмайсың. Бір 5000 теңгеге, 5000 долларды ұрлаш. Міне, саған карточка, ешқай аэропорттан шыға алмайсың. Соған да бізге құқық органдардың, біздің биліктің де несі керек? Сол ғана керек. Мен осы айтып тұрмын ғой, хабарда сол туралы айтқанмын. Возбудите уголовное дело, все отдадут. Деп мен ол кезде парламенттен енді мемлекеттік емес ұйым ғой кішкене босырақ болатынмын. Бірақ сол үшін одан иә осыны иә қазір осы бағдарламаңызға неге біз келіп осындай қанша тұлғалар білгенлік тұлғалар келіп тұр ғой соны біз осы ағамыздың айтқанын қосылып шырылдап бәріміз үйлесімізді қосу керек деп ойлаймын. Зейінге сұрақ қоямыз ба? Иә. Зейін Амангелдіұлы, олай болса комиссия құрамында кім бар? Жаңағы жұмыстың тежеліп жатқаны неліктен? Қандай кедергілер бар? Транзакция бар? Қандай мекеме, қандай ұйымдар бақылау жүргізеді, бәрі белгілі болып тұр. Онда неге өте баяу жүргізіліп жатыр жұмыс? Иә, комиссияға 11 мемлекеттік органның осындай құқық саласына, қаржы саласына тікелей қатысы бар. Сонымен бақылаумен, жұмысын жүргізумен айналысатын жаңағы ведомстволар, солардың бірінші басшылары кіреді. Енді олар атап айтатын болсақ, бас прокуратура, ұлттық қауіпсіздік комитеті, жаңағы ұлттық банк, сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс қимыл агенттігі деген сияқты құзырлы органдар. Енді жаңағы қайтару туралы жаңағы Марат ағамыз дұрыс айтып отыр. Қандай қиындықтар бар, қандай кедергілер бар. Меніңше былай қараған кезде, расында да бір көзбен қараған кезде бір қиын ештеме жоқ сияқты. Бірақ бұл жерде мынау қаражаттың немесе активтің шынымен мынау ұрланған екенін, заңсыз екенін бірінші дәлелдеу жағы өзі қиындыққа соғатын сияқты. Себебі қарап отырсақ, жаңағы олигархтар болсын, жаңағы байлар болсын, кезінде жаңағы қаражат жылыстатып жіберген, олар өздерінің жаңағы сол қаражатын жылыстату жолдарын әбден заңдастырып алған. Былай қазір құқық көзімен қарайтын болсақ, заңды олардікі. Бірақ соны
қалайда көзін табу керек, соның тетігін жасау керек, осы заң, дәйек. Осы заң жобасында соның тетіктері қарастырылып, мысалы, шетелде активті қайтару үшін ең бірінші жаңағы ол мемлекет арасындағы қарым-қатынас қой. Бірінші сол елге осы активтің сол жақта жатқан активтің немесе жаңағы қаражаттың заңсыз алынғандығын, заңсыз жылыстатылғанын, сол жақта жаңағы сол жақтағы активтерді сатып алуға сол қаражаттан төленгені, сол тізбек, бүкіл тізбек дәлелденуі тек сонда ғана ол ел қайтарады қаражатты. Оның процесі қандай? Енді бәрімізге белгілі, бірінші жаңағы заңсыз жылыстатылған қаражаттың жаңағы сондай жылыстату фактісі анықталады. Одан кейін жаңағы тергеу басталады қылмыстық іс. Тергеу біткеннен кейін сот болады. Соттың шешімі шығуы керек. Сот мынау актив заңсыз жылыстатылған деген шешім шығарып, одан кейін жаңағы ғана ұрлаған деген керек. Иә. Мынау шетелге жаңағы шетелде жатқан активті бұғаттауға жаңағы тәркілеуге туралы пәрмен бергеннен кейін ғана құзыретті органдар оны тиісті мемлекеттерге сұрау салады. Бұны мысалы үшін жаңағы шетелде бір белгілі офшорда дейік, мысалы белгілі бір банкіде сол ақшаны мұздату жөнінде Қазақстанның жаңағы үкіметі, парламенті, прокуратурасы өтініш жасайтын болса, содан кейін барып артынан оны қазірдің өзінде ақшалар ұрланып жатыр, қазір схемамен кетіп жатыр. Ұрланған ақшалар әртүрлі схемамен қазір жан жаққа кетіп жатыр. Біз артынан оның ізін таппай қаламыз. Сондықтан белгілі мына Еуропа үкіметтеріне шығып, оның тиісті органдарына шығып, қай жерде ақша бар, соған мұздату жөнінде жаңа замораживание деп, сол жерде өтініш жасасақ, оның кейін артынан біз оны дәлелдеп, біздің ақша ма жоқ, басқаның ақшасы ма, соған дәлелдеп аламыз. Ондай әрекет жоқ қой бізде. Жоқ, ол қойып қазір қараңызшы дана. Американдықтар, енді біз күнде естіп отырмыз, теледидар тыңдаймыз, американдықтар өздері айтып тұр. Америкадан басқа оларда ФБР бар, нелер бар, иә. Олар біледі қай жерде кім ақшаны нетіп отырған. Заңсыз ақша, біз айтамыз ғой, біз өзіміз заң қабылдық қой, заңсыз незаконное обращение дейміз ғой, заңсыз байлық кеткен. Бұл жөнінде сен айт, сен қалай, Еуропада да солай конвенциялар бар. Сен қалай машина алдың, жауап бер, сен мынау. Сәйкес келмесе, олар тартып алады оны. Бізде ондай әлі жоқ. Неге бас прокуратура, мысалы, Нью-Йоркқа жібермейді де, ей, ФБР айтады, біз көмектесейік дейді, а біз айтамыз керек жоқ, өзімізде шамамыз жетеді деген ол күлкі ғой. Шетелден қайтарылған активтер 1%-ға да жетпейді, бұл жұмыс бір ғасырға созылуы мүмкін деген пікір айтқан экономист маман скайпта қазір байланысқа шығып отыр. Әнуар Нұртазин, сөз өзіңізде. Саламатсыз. Осы тақырыпқа орай, Tax Justice Network'тың есеп бойынша 25 жылда 160 миллиард доллар, ал Global Financial Integrity зерттеу бойынша 10 жылда ғана 170 миллиард доллар ақша заңсыз шетелге шығып кеткен. Ал экономистер қауымында 400 миллиард долларға дейін ақшаны сыртқа алып кеткен деген ақпарат бар. Қанша екенін нақты ешкім білмейді. Бір өкінішісті, жансыз активтер әлі де сыртқа шығып жатыр, және ол процесс бір сәтке де тоқтаған емес. 400 миллиард доллар сыртқа шығып кеткен деп алсақ, экономикалық тұрғында есептеп көрейік. Қазақстанда бір бөлмелі пәтердің бағасы орташа 10 миллион теңге, немесе 20 мың доллар болса, 400 миллиард долларға 20 миллион пәтер келеді. Яғни әр ересек қазақстандықтың екі бірдей пәтерін олап кетті деген сөз. Сұмдық сома, ақша әлі де сыртқа шығып жатыр. Біздегі қаржы мониторингі агенттігіндегі қаржылық бақылау бөлімі мына жақтан көріп отырғанымыз бен. Ол ағылшынша айтқаны money trail, әлде ақшаның ізін тауып алу өте қиын. Себебі олар бір елден екінші елге, одан үшінші елге бірнеше транзакция жасайды. Ол ақшаны ешкім таппайды, сосын ол офшор механизмге байланысты ғой. Заңсыз экспортталған активтерді қайтару жалпы құқық мәселесі ғана емес, ол саяси мәселе. Себебі өздеріңіз білесіңіз, 30 жылда түйісуге болмайтын international компаниялар, әлде халықаралық компаниялардың ақшаны шетелге жеткізіп алды. Екі жақты келісімдер, халықаралық келісімдер жоқ емес па? Бірақ оның тиімділігі күмәнді. Себебі шетел өз жерінде инвестицияға айналған үлкен ақшаны оп-оңай бере салғысы келмейді. Оған байланысты бізде банк compliance procedure, ағылшыншайда, мен due diligence, ол банктердің заңды процедурасылар. Шетелге кеткен кейбір қаражат жерге ұшқанмен тең, себебі әлемнің қай түкіпірінен іздеу керектігін білмейміз.
Ашоға шығып кеткен ақшаны қайтару өте қиын. Активтерді бұғаттау, тәркілеу, өзара құқықтық көмек мәселесі бәрі заңға сай болуы керек. Ең бастысы сол шетел шотында жатқан ақшаның немесе мүліктің заңсыз ақша екендігін дәлелдеу керек. Бұл өте қиын. Рахмет. Рахмет, Әнуар Мұртазин, Skype арқылы байланысқа шығып, біраз мағлұмат берді. Я, біз тесікшелікпен су тасып жүргендей болып жүрміз ғой. Иә. Сөз өзіңіз. Мен айтайын дегенім, міне, заңгерлер айтып отыр, заң керек, заңды түрде деп. Бірақ халық сұрайды ғой. Ұрлағанда олар заңды сақтамаған, махинация жасаған. Айтып отыр ғой, неше түрлі транзакция. Транзакция жасалса да, ол заңдар дұрыс емес. Кім қазіргі депутаттарға кедергі жасап отыр? Сол заңдарды отмена деді ғой. Кезіндегі осындай шешім жоққа шығару жасау. Ешкім егер саясат жағынан қарасақ, бұрынғы ескі Қазақстанның саяси элитасы қазіргі жаңа мемлекеттік элита тұрып жатыр. Солармен келісімге келіп отыр. Соның келісімде жауап. Сол үшін 1,5 миллиард долларын қайтарылды. 760 миллиард. Басқа миллиардтар қайталмайды деп. Сол үшін СМИ арқылы блогер, сатқын блогер арқылы қоғамға осында ойлар жіберіп жатыр. Оған 100 жыл керек, 60 жыл керек. Қайтарылмау мүмкін емес. Өйткені заң сақтау керек. Сөйтіп халықтың, қоғамның пікірін көндіру. Сондай мақсат көп тұр. Негізі демек әлі ескі Қазақстан адамдары жоғарыда отырғанын жойылмаған. Көбінесе 80-90% бұрынғы орындарда отыр. Ешкім сол жақсы орыннан айырылғысы келмейді. Және дұрыс айтып отыр, қазір де тонап отыр. Бұрынғы тонаған ол бір нәрсе. Қазір де сол схемалар мұнай саласында, басқа саласында. Мысалы, недропользовательдерді ғой, олар мұнай сатқанда, оларға мемлекет НДС қайтарады. НДС деген 12%. Сонда қараңыз. Ол кезінде мына зарубежный империализм дейміз ғой, Нигерияда пайдаланған. Нигерия қазір ең кедей мемлекеттің бірі. Қараңдар, егер біз мұнайды көп тапсақ, одан да біз кедей береміз. Мұнайды, орысша айтқанда, чем больше продаем, не болмаса сатсамыз, одан бері біз бюджеттен төлейміз. НДС-тің 12%-ын қайтару керек, қайтару керек. Енді өткенде президентпен болған ақордада кездесуде Асқар Жұмаділдаев осыны айтты, инвесторлармен жұмысты қайта қарау керек деп айтқан болатын. Енді сіздің сөзіңізге тағы мен қосымша, Ермұрат Бапи, сіз аға кезінде ескі кадрлардың саботажы ма, жоқ әлде ұлттық экономикалық мүддеге қарсы жасалып отырған қастандық па, капиталды қайтару ісінде түсініксіз кібіртік көп деп деген екенсіз. Міне сол сөздің кері келіп отыр ғой, бүгін тағы да қайталанып отыр. Ал жаңа сіз айтқан ойыңыз, ол да мүмкін қоғамға осындай ой тудыру, ол келе ма келмей ме, ол ақша жабулы қазан жабулы қала берсе деген сияқты ойлар. Президенттің бұл жерде жаңағы ерік жігер керек деген сөзіне біз мынандай цитатасын бергіміз келіп отыр. Режиссер, мүмкін болса. Президент болып сайлана сала заңсыз шығарылған активтерді қайтару туралы жарлыққа қол қойғанмын. Үкімет пен бас прокуратура енді заң жобасын парламентке жақын арада енгізсін. Бұл қаражат экономикамыздың ішкі резерві болып табылады. Ол тек ел дамуына бағытталуы тиіс. Бұл бюджет шығыстарына да қатысты. Негізі Тоқаев мырза көп жақсы сөздер айтады. Соның сөздерінде бір жыл бұрын мен өзім саяси партияға кіріп кеттім. Сеніп. Өйткені оғанға дейін мен саясат зерттеп жүргем. Зерттегеннен кейін ешкімге сенбегем. Өйткені сатқындық та өтірік те провокаторлар көп. Оппозиция ереке біледі ғой бәрін. Сонда қараңыз. Ал бірақ байқап отырсақ, сол ескі Қазақстан адамдары ешқайда кеткен жоқ. Әкімшілік болсын, үкімет болсын, президент әкімшілігі болсын. Мен білемін ғой, өзім биографпын, зерттеймін биографиясын. Сонда көпшілік сол жерде отыр. Бірнеше ірі адамдарды алып салды, мысалы Нигматуллин болсын, басқа адамдар кетіп қалды да. Ал жалпы олардың бұрыннан бері жүрген адамдар, олардың қол шоқпар болып жүрген адамдар, мыңдаған кәсіпкерлер сол схемаларда тендер тонау, республиканың бюджетін есу, мысалы, ауыл шарашықтар айтып отыр. Назарбаевтың кезінде ауыл шарашығы миллиардтаған теңге бөлінген. Қазагро финансы, бірақ бәрі миллиардтаған теңге бөлінген, миллиардтап тонанған. Демек, қазір де сол схемалар арқылы тонап атыр, неше түрлі. Сонда не керек? Тоқаевқа сенетін команда керек.
Өкінішке орай Тоқаевтың командасы жоқ. Бірден неше адам ғана. Бұл мына біздің президенттің трагедиясы деп ойлап тұрмын. Өйткені бүкіл халық теніп отыр. Жаңа Қазақстан құрамыз. Әділетті Қазақстан құрамыз деп. Бірақ бұрынғы командамен қалай біз жаңа Қазақстан құрамыз? Еш қалай көрмейміз. Сол болып тұр ғой. Сол үшін мына агенствода Buksu it bayat kana toktap otur. Zeynep geldi olur. Evet. Koğamda jürgen tağı bir mesele, ötkür mesele, ötkür koyulup oturgan sırak. Ağamız jaña transakciyalar jayla aykınlı körünüp tur goy dep jatır. Esimderi aykın ba osu günü? Ayta alasız ba? Kanday esimder bar? Komissiya nakty kimnin karjıların hazır, sonun jolun karastırıp jatır. Kalay şıgarğan, kim şıgarğan? Дұрыс сұрақ, дұрыс қойылады. Есімдері бар. Мысалы, мынау Қайрат Сатыбалдыұлына байланысты қылмыстық барысында мемлекетке 260 миллиард теңгенің активтерін өз еркімен қайтарды. Жаңағы оның ішінде жаңағы шетелде жатқан Біріккен Араб Әмірліктерінде болған жаңағы алтын зергерлік бұйымдары, сол сияқты валюталар 82 миллион долларында Австриядан қайтарылды, сатып алуға байланысты. Ал еліміздің ішіндегі дүниелерді айта кетуге болады. Мысалы, мына бас прокуратураның наразылығы бойынша жоғарғы сот Болат Назарбаевтың үлесі бар компанияның пайдасына шығарылған мынау Алматы ауыр машина жасау зауыты акцияларының 31.9%-ын жекешелендіру туралы дау бойынша сот актілерін күшін жойды. Жалпы осы бас прокуратураның ықпал етуімен осындай мынау олигархтардың пайдасына шығарылған осы күнге дейін 24 осындай сот шешімі күші жойылды. Сәйкесінше жаңағы дүние мүліктер өзінің жаңа иелерінде қайтарылды. Сол сияқты мына Әлия Назарбаеваның үлесі бар компанияға заңсыз берілген жерлер. Бұның бәрі ашық ақпаратта бар, бәрі біліп отырмыз. Комиссияның бұл көз алдау ретінде жасалып жатқан дүние деп айту керек ашығында. Алдар қатудың мәселесі. Сіз бұл іштегі дүние, базарлардың бәрі біз біліп отырған дүниелер. Сырттан әкелініп жатқан, мысалы, қайтты деген қаржының ар жағында кімнің сөздері? Масок. Әлеке айтты. Масштабын көру үшін мен айтайын, мынандай бір не бар. Әлкен Темірболатов, экономика ғылымдарының докторы, профессор. 1908 жылы Американың қоғамына 1% бүкіл байлықтың 8% қолдайтын да, бағалайтын да. Қазір 16, Россияда 30%, біздің 162 отбасы 50% бағалайтын. Әлемді бұған емес, дұрыс айтып отырған, 100 миллиард деген ол жайындасы. Сосын ол байлықтың несі табиғат өзгерді ғой. Бұрынғы замандарда байлық деп не есептеледі? Мал, жер, үй. Қазір қайда кетті? Акция, облигация, әртүрлі. Бұл өте жағы жұрттың барлығы көбісі түсінбейтін нәрселер. Сосын соған кетті ғой. Сосын жағына тығылып атқан, бер жағындағы жатқан байлығын ол алу қиын емес. Жағын еті. Мүлік жағын еті. Бірдеңелерін еті атқан да үйін алуға болады. Бәрлігін тағын еті. Онда ешқандай қиынды жоқ. Ана акциялай мен не болады. Ол қайда бар батыр. Бәлен бай транзакция деп өтті деп сосын. Неден басталды ғой. Ялдымен ана финансовый контроль деді. Баяғыда осыдан бір 15-20 жыл бұрын нелер бар өзі бізде корпорациялар. Транснациональный корпорация барлығы бүкіл әлем жиналып таналарға контроль жасайық деп сол заңды қабылдамапты. Ақыр қабылдамапты. Сосын оның несі қопарғанда қазір әртүрлі не бар ғой әдебиеттерде, неге литература шығып жатыр, жолатпайды дейді. Жолатпайды дейді. Ол бір жақтан бір қулық шықса тек қана жай жұмыскерлерден беріледі дейді, а басшылар не дейді, аузын жауып ешқайсысының айтпайды деп соны құпия деп коммерческая тайна деп барлығын тығып тастағаны сол. Ең қиыны сол. Сосын мен ойлаймын, мына жолдастардың барлығын дұрыс айтып жатыр, бірақ мына біздің наразылыққа барлығын білдіріп жатыр бір жағынан. Үкіметтің бір комиссиясы бар. Ана жақтан Болат Абилов, аналар жігіттер, ол барлығы неге бір жылда тұрмыз? Ар жағынан Қажыгелдин бар, мысалы. Соның барлығы қосылып, мінекей бірде бір жол бар, мына жерде бір келісейік. Қазір тату тәтті басқа ғылымдарды қояйық, мінекей осы жұмыста барлығымыз басымыз қосып жұмылайық. Иә, бірігіп соны істемесек басқа жол жоқ. Ол ішінде өте қиын жұмыс. Бәлен бай жылға созылып кететін, одан да құлатынан шығамыз. Бірмітте жолында жұмыла кірісіп жұмыс істеуіміз керек. Иә, сосын мына жақта айтып жатқаның, мына сіз өте дұрыс айттыңыз. Ұрлықты соғалпы жүріп жатыр ғой әлі.
Aman esen. Себеби биз экономика моделин өзгөртөмүз жок. Жок, моделин өзгөртөмүз жок. Ал модель урлук модели. Onu joymay, avtırmay netiyen. Себеби ал модельде не бар? Жеке менчик бит, башка эч нерсе жок. Бардык жеке менчик. Даже өкмөттүн менчиги деп эсептеген конституция жазган онда квазигосударственный секторду аударып жүрдүкө, онда не дейт агылсынча несезаемый деп нетет адам, сезилмейтин менчикке айналдырган, себеби бакалардын бирөө өкмөт несе аларга берген, топ менеджерлерге берген несеси болсо дейт, өзүнүн менчиги сыяктуу колтунат, сосун кой барлыгы Назарбаевдин туустарын куудалат кой. Онун ордуна отурулуп туура сондой батырлар, себеби алардын не жок, коом контроль жок кандай. Олардын нетип аткан жок. Өкмөттүн алдына барлыгы таза, өкмөт өзү коёт, сосын нестесе болсо дейт алар. Жеке менчик сыяктуу мен колдонот. Биз халык төлөйбү, төлөмөйбү ал тагы аны сомурок кой, отурго керемет. Ол да жеке менчик деп эсептелет. Сосын конституцияга өзгөрүп өттүк кой. Мындай өзгөрүш жасап өттүк кой. Референдум чыгарып, бүкүл байлык энди элдики болот деп. А бирок жазыпты, мурунгудай аны ким бакалайт? Башкарат, өкмөт башкарат дейт. Ол эчтеңе өзгөргөн жок деген. Ол бүкүл мурунгудай өкмөттө калган. Себеби конституция мынандай норма болууга тийиш. Аны бекитүү үчүн коом менчиги деп. Коом менчиги. Ондай норма жок. Мына ошол жеке менчик болуп сол калды. Жеке менчик өкмөттүн жеке менчиги нестеси болсо дейт. Сосын биз балыкка барсак, неге барсак, анга барсак, барлык жерде акча төлөгө тийишти эмес. А ал табигат Кудай жасаган. Ал ишкимдин иши боло алмайт. Мен мына ошо келисем. Сондай адий жасап жатыр. Таба алмайсыңдар сендер шетелден акчаны. Кыйын болуп турса шетелде. Америка таба алат, башка мамлекеттер таба алат, э? А бизге баягы таба алмайсыңдар деп. Ал баары өтүрк. Жок, Россияны кадыр устады кой баардыгын. Керек болуп, керек убакта табат. Акча бар жерде бар. Ал акча жай кетпейт. Жана ким Ануар айтып кетти кой. Следуй за follow the money деген. Ана акчанын артынан жүрө берсең, сен таба аласың деген. Аны азыр жемкорлуктун күрөшөтүн агенттик сол заңды келген. Біз заңсыз қазір декларация дейміз ғой, иә? Соны кіргіздік қазір, иә, кіргіземіз. Бәрдерді тапсырады. Тіркеу, бәрі. Тіркеу. Енді қайда тығады оның бәрінде, иә? Оны көрсету керек қой. Ал заңсыз болса, мемлекеттік құқық бар тартып алғанға. Тағы да бір үлкен мынандай мәселе, тағы да айтып кетейікші. Бәрі белгілі. Мен кейде таңғаламын, теледидардан көрсетіп жатқанда, иә? Бәрі біледі ұрлаған, иә? Теледидардан көрсетіп жатыр, ана жақта кездесіп жатыр, мына жақта нәрсең деген. И бәрі біледі, сендер неге не істемейсіңдер? Неге сендер біліп тұрсыңдар, осы кісі ұрлаған. Өйткені жай қарапайым азаматта, біз де заңгерлер білеміз, ана бүкіл нормативтік актілер болған жоқтың кезінде, ана приватизацияның кезінде бүкіл мемлекеттің активтерін бір тиынға алып алғандар көп. Қалай кеткені белгілі. Соны қопарыңыздаршы, бәрі бұлай шыға салады. Оны қопарған түк керек жоқ. Сол үшін, әділеттік үшін мен ойлаймын, бастық қатырмау керек, кейде бастық көп қатырып жібереді. Мына бізге заң келсінші, қазір парламент өзгертті, мен текке айтқан жоқпын. Ағамыз Ерболат кім ойлады, осындай парламентке барады деп. Ол кісі айтып отыр, бүкіл отырыста көтеріп отырады. Мен қанша білемін, 4-5 рет осы кісі көтерді. Басқа депутаттар көтеріп отырады. Қазір мына заң бізге келсінші, біздің ана заң комитетінің өзінде Абзал Құспаев, Бақытжан Базарбек, басқа белгілі заңгерлер тұлғалар бар, олар бәрі тыныш отырмайды. Олар бәрі де айтады, мына заңға келтірейік деп. Сол үшін мен жеке басым айтайын, мына заң бізге келсе, біз құқықтық нормаларды кіргізіп, сондай механизмдер тезірек істеп, сол ақшаның тезірек елге келіп, қандай нәрсеге жарату керектігін халықтың өзі біліп, жоспарлап та отыр. Тезірек келсінші деп. Халыққа сөз берейік. Білмеймін, сан жетпейтін шығар. Өте көп мөлшер шығар. Ну, кажется, әйтпесе біз Қазақстан үлкен мемлекет, дамыған, 30 жылдан арабтардан асып кететіндей болуымыз керек сияқты деп ойлаймын. Негізі халықтың ақшасы ғой. Білімге салу керек, жаңа біздің болашағымызға салу керек, спортқа салу керек, ауыл шаруашылығына салу керек деп ойлаймын. Қайтарылып жатқан ақшаларға тізілім жасау керек, реестр. Қанша қайтты, пәленбай, қандай айда, оның бәрі халық біліп отыру керек, ол бізде жоқ. Айтып қайтарып жатырмыз дейді, қайда қайтарып жатыр, қайсы жер мүлік қайтарып жатыр, анау қайтып, қайда қайтып жатыр ол, кімге қайтып жатыр белгісіз. Дәрігерлер біз орысша оқимыз, көп информацияны орысша аламыз, сол себепті сол ақшалар егер бізге қайтатын болса, контроль жасап бәрін, мен білім саласына салса деймін. Халыққа берсін ол ақшаны, халықтың ақшасы ғой, халыққа берсін, жұмыссыздыққа берсін, жұмыссыздық қазір көбейіп кетті. Халықтың пікірі осындай. Әзірге заңсыз активтің барлығын жинастыратын бір қор жоқ. Жаңа естідіңіздер, халық реестр керек деді.
Кайткан акча бир реестрге жыйналуу керек дейди. 121 миллиард теңгеси осы бир бөлүгү бюджетке түшкөн 121 миллиард теңге кайткан акчанын. Мектеп курулушуна куюлган 72 мектеп салынат деген жоспар да бар. Жаңа айтылган нерсеге не кошосуздар, кадырлы коноктор? Кайсыңыз сөйлөйсүз? Ермурат ага. Негизи акча кайтаруу практикасы Казакстанда болгон. Кезинде Казакгейттин 98 миллион доллары Казакстанга ботахор аркылуу келген. Ошондой практика бизде бар. O bırak oğan sonday korga mına qoğam ökülderi baqlaşı bolu kerek. On kezinde ana Evgeniy Jovtis boldu sonun içinde me? Meselen Aslıbek Kojakmetov boldu. Sol siyakta qoğam ökülderi içinde bolsa memleket ökülderi bolsun sonday qorgurlatın bolsa akşanı onda halk senedi onu qayda jumtalıp jatkan. Al qazır ana jaŋa zeyinin айткан цифрларын менде кондо сүрөтүн сала алам ондайдын. Иә. Ол оны жаңагы органдар жасап берди. Дейин кеп мына жерде неси жок, оманы жок окуп берди. Обалы жок. Жаңагы айткан сөзүңүзгө мажилис депутаты Дәүлет Мукаев кайткан каражаттын жумсалуун журт болуп жумулуп баарыбыз кадагалауыбыз керек. Халыкка эсеп беретин арнайы сайт ашылсын. Айтпесе урланып кайтарылган активтер айналып кеп тагы жемкорлордун колуна түшпөсүн. Ким кепил дейди. Осындай Kıra itilgan dedi. Negizi men kaytadan aytkım kelip tur. Mina men biraz jıl kasıbodakta istegem. Memlekettik mülk mina jekeşilendirip boldu koy. Ol da zansız öttü. A bırak mesela kasıbodaktan vznos, profsoyuz vznos diye sonan jinalgan. Ol da mesela kanşa mülk ostan bosqa ketti. Bılay aytkanda da. Sonra kazır kim kedirge jasap tur. Sol jekeşilendirip alıp zandısın tekserip Zansız ekin değil deyip, meyli 25 yıl öttü, o 90 yılları boğan nesi koy. Onu zansız deyip ne deyip, kaytadan memleketke kaytaru. Herine onun ikinci, üçüncü iyesi var, onun kınası yok deyip aytuğa bolat. Onu da zan türde bir şeşim taup, memleketke kaytaru gerek. Ütkünü adliyettik sodan bastalat. Osmin kelsem de, bırak jana dursu aytıp etmez. Ana zanda, osunda norman kırgızı gerek. Осында комиссия құрып деп құрып, иә? Соның ішіне қоғам берілерді, мемлекет деген сөйлемдерді, журналистер, қоғам белсендері, олар бақылап отырсын. Олардың енді әділеттігіне сеніп, иә, сөйтіп осындай бақылаған деген сұраққа парламенттік бақылау болсын, қоғамдық бақылау болсын. Бірақ назан ол бір жағына да тезірек талқыланып, іске асыру керек деген өз жеке басым. Я мысалы, мен шетелдік мен сізге айтайын да, мен бірнеше рет айтқан бір жыл бұрын. Мысалы, мына Балқаштағы мыс табатын Балқаш Светмет деді ғой Союз кезіндегі. Оның капитализациясы 2 миллиард 600 миллион доллар болған. Оны біз Самсунг-қа 8 миллионға бердік. А қанша ана пара кім жоғарыда адамдар алды, мен білмеймін. Қалай? Оның бұрынғы бас директоры инфаркт алып құлап қалды сол кезде. Осымдық қой. Бүкіл мұнай саласындағы басқа жердегі, Ақтөбедегі мына Қытайларға берді, басқа жерде берді. Қалай енді қазір айтады жоқ оны қайтарсан инвестордың климаты бұзылады деп е қанып кетсін біз заң түрде айту керек қой сол кездегі істеген мына сату келісім шарттардың бәрі ол заңсыз мемлекеттің мүддесі бұзылды сол үшін біз қайтадан қайтарайық қайтадан түрде әлемде ондай не бар қой мысалы национализация деген баяғыда ешкімнен қорықпай анау Чилиде жасаған кезінде, Валенты не уақытында болғанда, Венесуэла жасап отыр, ешкімнен қорықпай Американың қасында отыр, национализация. Салыстырмалы түрде айтатын болсақ, сіз алыс шетелде айтып отырсыз, ал біз басып алған дүниесін кім бере салады деп отырмыз ғой, иә. Ол активтер Қазақстанда заңсыз жолмен табылған қылмыстық іс қозғап, сот үкімін дәлелдеу керек. Ол да оңай іс емес. Мысалы, Өзбекстанның бұрынғы басшысы Ислам Каримовтың қызы Гүлнар Каримованың заңсыз сыртқа кеткен 1.4 миллиард доллар активін әлі толық қайтарылмаған осы күнге дейін, иә. Өзбекстанда экономист Валерий Бирюковты тыңдайықшы осы жерде. Сұхбат алған. Кәрімованың активі бойынша 1.4 миллиардтың тек 100 миллион доллар ғана қайтарылды. Шетелдіктер өзара ықпалдастық келісім болса да, қыруар қаражаттан оңай құтыласа алмайды. Олардың да өз шарттары бар. Ондаған жылдарға созылады. Тіпті толық сома қайтарылады дегенге сенудің өзі қиын. Осы жерде сізге хабарымыз аяқталып келе жатыр. Қысқа ғана жауап берсеңіздер, блиц сұрақтар. Осы жұмысты тездету үшін, бүгінгі кедергілердің бәрін жою үшін не істеуіміз керек? Бір-бір ғана сөйлеммен. Әлкен Мырза.
Комиссияның жұмыстан босату керек, ол үкіметті басқаруға тиіс емес жағдайлар. Олардың басқа өстірліктері бар, жұмыстары соны істесін, көмек солардан, бірақ ана комиссия, қоғам, сосын ана қорын жасау керек, қоғам ақшаны соған қайтару керек, ел бақылатын болсын, солай болсын. Рахмет. Тоқаев бүкіл ескі команданы алып тастау керек, жаңа команда құру керек. Жаңа команда болмағанша ешқандай өзгеріс болмайды. Мен заңгер болғаннан кейін айтайын. Мәжіліс парламент қоғаммен бірге тезірек нақты түрде ана әлемдегі тәжірибені алып, заңды тезірек қабылдау керек. Сонда біз тезірек істейміз бәрін. Бұған осы капиталды қайтару жөніндегі мүдделі қазір Қазақстанда ұйымдар бар, шетелдік ұйымдар бар. Соның ішінде жаңағы Қазақстандағы елге қайтару қоры Болат Әбілевтің, сол сияқты шетелдегі Қазақстан оппозициясының шетелдік бюросы бар, Әкежан Қажыгелдин бастаған, соларды қосу керек, қоғамды қосу керек. Со кезде бұның жұмысы әлдеқайда тезірек болады деп ойлаймын. Зейін Амангелдіге енді көңіліңізге тимесін, бұл комиссия мүлдем керек емес деп сөз айтылып жатыр. Сіз қалай қабылдайсыз бұл сөзді? Әрине, ол әртүрлі пікір айтылуы заңды, оған ешкім қарсылығы болмауы тиіс деп ойлаймын. Бүгінгі күні мынау бағдарламада парламент мәжілісінің депутаттары ағаларымыз, сарапшы ағаларымыз бір мынау активтерді қайтаруды тездетудің бірқатар жақсы амалдарын айтып өтті, сын ескертпелерін де айтып жатыр. Осы ескертпелер, ұсыныстарды активтерді қайтару жөнінде комиссия еске алады деп ойлаймын, назарға алу керек. Сонымен белгіленген уақыттан кешіксе де шетелге заңсыз шығарылған активтерді қайтару туралы заң әзірленіп жатыр. Ол заңнан үміт көп, сондықтан бізге пәрменді парламент қажет. Ермұрат Бәпей ағамыз, Марат ағамыз қазір парламентте отырып, бір күн емес күнде айтады осы мәселені. Және осы мәселені алға жылжыту үшін не істеу керек деп бүгінгі эксперттер де, Skype арқылы қосылған эксперттер де көп нәрсені айтып жатыр. Енді құжат мәжіліске түскен кезде қоғам болып талқылауымыз керек. Өйткені бұл біздің ақша, бұл қоғамға керекті ақша. Қазақша айтқанда жыртығымызды жамауға керекті ақша, өте керекті ақша. Жаңа естіп жатырсыз, көшедегі біздің журналистер жинаған бүкіл ақпаратта халық бәрін түсініп отыр, халық реестр керек деп сауатты жауап беріп отыр. Сондықтан осының бәрі алдарқату емес, бұл үміт. Бұл үлкен жаңағы үлкен өндіріс орнын ашуға, жұмыспен қамтуға, көптеген жобаларды алға жылжытуға керекті ақша деп халықтың бәрі күтіп отыр, сондықтан халықты алдамауымыз керек. Бұл біздің мақсат. Армандар алдамасын. Иә, комиссияның жұмысына біз әрине сәттілік тілейміз. Барлық ақшаның ізіне түсіп, соның бәрі елге қайтарылатын болсын. Бұл біздің мақсат.